Хабарымызды жалғастырамыз. Бүгін жалпы халықтық диктант күні. Осыған орай Халел Досмұхамедов атындағы Атырау мемлекеттік университетінің 1815 студенті латын тілінде диктант жазды. 15 аудиторияға бөлінген тыңдаушылар алдымен латын негізді қазақ әліпбиімен танысты. Кейін диктант мәтіні аудиоқұрылғыдан 3 рет дыбысталды. Студенттер алдымен тыңдап, кейін жазып, 3-ші оқылғанда диктанттың орфографиялық дұрыстығын тексерді. Рухани жаңғыру деп аталатын диктант мәтіні 80-90 сөзден тұрады. Ұзақтығы 30 минутқа созылды. Барлық өңірлерде бірдей уақытта өткізілген диктантты бірінші курс студенті Бектен Мутуф еш қиындықсыз жазғанын айтады. Мен осы қазір диктант жазып шықтым, және де мәтін өте жеңіл болды. Және осы латын тіліне көшуді мен қолдаймын. Мәтін маған оңай болды. Бұл диктанттың мақсаты осы латын графикасына негізделген қазақ әліпбиін меңгеру мақсатында студенттерді жалпы осы әліпбидің тіл саясатын жүзеге асыру, латын негізді қазақ әліпбиін меңгеру, тілді меңгеруге деген қызығушылығын арттыру болып табылады. Сондай Атырау қалалық мәдениет бөлімінің ұйымдастыруымен нөмірі 1-2 қалалық кітапхана қызметкерлері мен кітапханашылары да қазақ тілі емлесінің негізгі ережелерінің жобасын негізге ала отырып диктант жазды. Шараға қатысушыларға алдымен латын графикасын жазу емлелері мен ережелері түсіндірілді. Диктант мазмұны 9-10 сөйлемнен құралған. Жыл сайын ұйымдастырылатын шараның биылғы ерекшелігі қатысушылар арасында еңбек ардагерлері де бар. Бүгінгі күні енді осы елбасымыздың рухани жаңғыру бағдарламасына сәйкес болып жатырған латын әліпбиіне көшу туралы маңызды жұмыс басталып кеткендей болып жатыр. Енді бізде енді сол кейбір латын әліпбиінің енді көп қиындығы болмағанмен кейбір әріптерінің сәйкессіздігі болып жатыр. О деген әріптердің енді негізі болашақта жастарға қажет жаңа өздерінің құжаттарына сәйкесті өзгеруіне байланысты керек деп түсінеміз енді.